Бәріңізге сәлем, желеде Ақсұңқар. 18-ші шілде күні мәжіліс депутаты Айдос Сарым журнал «Эксклюзив» бұқаралық ақпарат құралына сұхбат берді. Сұхбат барысында 2026 жылға қарай Қазақстанның әскери бюджеті жалпы ішкі өнімге шаққанда 1,5%-ға дейін көтеріледі деген мәлімет айтылды. Жалпақ тілмен айтқанда, алдағы 2 жылда әскери бюджетіміз 2 еселеніп 6 миллиард долларға жақындайды. Құдай қаласа, 2026 жылдан кейінде әскери бюджет өсе бермек. Осындай қуанышты өзгерістер негізінде мен сіздерге Қазақстанның құрлық әскери күштері мен зымыран артиллериялық құрылымдарының қайта қарулану үрдісіне өзімнің жаңа көзқарасымды ұсынғым келеді. Сонымен бастайық. Бұйыртса, әскери бюджет 5,5-6 миллиард доллар аралығында болады. Бірақ әдетте әскери бюджеттің барлығы дерлік қару-жарақты жаңартуға жұмсалмайды. Ең көп дегенде 3-тен 1, яғни 1,5-2 миллиард доллар жұмсалады. Қалғаны әскерилерге арналған әлеуметтік шығындар, инфраструктуралық жаңғырту секілді бағыттарға жұмсалады. Ендеше қолда бар болатын 1,5-2 миллиард долларды қалайша тиімді жұмсауға болады. Құрлық әскери күштері әдетте мотоатқыштар бригадаларынан тұрады. Орта есеппен әрбір бригадада 3 батальон БМП БТР, 1 танк батальоны, 1 ұңғылы артиллериялық дивизион, 1 реактивті артиллериялық дивизион және тағы да 1 зениттік зымыран артиллериялық дивизион болады. Бұлардың барлығында жалпы 3-3,5 мың әскери қызмет атқарады. Техника саны жағынан келсек, 120 шақты БТР БМП, 40 шақты Т-72 танкілері, 18-122 мм Д-30 гаубицалары, 18 дана БМ-21 Град реактивті артиллериялық қондырғылары, 6 дана ЗСУ-23Т4 Шилка зенит қондырғылары және 6 дана Стрела-10 әуе қорғаныс жүйесі болады. Жалпы құрлық әскери күштерінде 9 мотоатқыштар, 2 танкі, 6 артиллериялық, 1 зымырандық, 1 байланыс, 2 инженерлік бригадалардан тұрады. Сонымен осы деректерді қолданып, шағын арифметикалы есептеулер жүргізсек, Қазақстанның құрлық әскери күштеріндегі мотоатқыштар бригадаларында 1080 шақты БТР БМП, 360 танкі, 162 дана гаубица, соншама реактивті артиллериялық қондырғылар, 54 дана зениттік зеңбірек, 54 дана зымыранды жақын қашықтыққа арналған зениттік зымыран жүйелері болуы шарт. Бұл тұста біз әлі танкі, зымыран артиллериялық, десанттық шабуылдаушы және дербес мотоатқыштар батальондары мен барлау полктарын есепке алған жоқпыз. Оларды ескерсек, бүгінгі бейнероликіміз тым ұзаққа созып кетеді. Ескі БТР БМП-лардың орнын алмастыру үшін түркиялық Арма 66 жауынгерлік ұрыс көліктерінің өндірісін қолға алған әлдеқайда тиімді. Бірінші кезекте Арма 66 жүзе алады. Экипажбен қосқанда 10 адамды тасымалдап, су кедергілерін еңсереді. Негізгі қару-жарағы ретінде Аселсан компаниясы шығаратын Нефер 30 мм-лік 2 арқыр 2 зеңбірегіне ие қашықтықтан басқарылатын модульмен жабдықталса, қажетті тапсырмаларды Арма 66 толықтай орындай алады. Жалпы құны 2 миллион долларға жуық болмақ. Арма 66 360 градуста 14,5 мм КПВТ пулеметінің атысына шыдас береді. 10 кг тротил мина жарылысына төтеп бере алады. 450 ат күшті қозғалтқыштың арқасында 105 км/сағ жылдамдыққа дейін жүйтке алады. Әрбір данасының құны 1 миллион доллар көлемінде. Жауынгерлік салмағы 23 мың килограммға дейін. Қысқасы, кеңестік БТР-70-80-82А көліктеріне тамаша алмастыру. Сәйкесінше 1100 шақты немесе 1080 дана Арма 66 жауынгерлік ұрыс көліктерін алдағы 10-15 жылда өндіріп алсақ, мотоатқыштар сапалы тұлпарда соғыс жүргізетін болады. Ал оларды қолдау үшін 360 дана Т-72 танкілерінде жаңғыртудан өткізу керек. Қазіргі әлемде болып жатқан қақтығыстарға көз сала отырып, әзірге су жаңа танкілерді сатып алу орынсыз. Олардың орнына қолда бар Т-72 танкілерін шетелдік серіктестермен бірге терең жаңғыртудан өткізіп алсақ та жеткілікті. Бұл үшін кем дегенде 500 миллион доллар қаражат кетеді. Жаңғырту негізінде электроника мен танктың сауыты, қозғалтқышы жаңалануы шарт. Сонда ғана ойға қонымды прогресс болады.
зымыран артиллериялық күштері жайында сөз қозғайық. Бізге 162 дана өздігіне жүретін артиллериялық қондырғы және 162 дана реактивті артиллериялық қондырғылар керек. Бүгінгі уақытта кеңестік 122-152 мм калибрлі артқондырғылар НАТО-лық 155 мм калибрге есе жібереді. Әйтсе де бізге 6000 атыс жасай алатын 122 мм гаубица сатып алу тиімді болады. Өйткені соңғы үлгідегі 152-155 мм зеңбіректерінің ату қоры 1000-1500 атыс қана жасай алады. Ал үздіксіз соғыс жағдайында ең төзімді калибрдің пайдасы көбірек болмақ. Бұл сөзіммен мен 155 мм калибрден бас тартуға шақырмаймын. Ірі калибрлі зеңбіректерді арнайы артиллериялық бригадалар мен танк бригадаларының құрамында пайдалансақ тиімді болмақ. Ал мотатқыштарға ұзақ уақыт мобильді артиллериялық дуэль жүргізе алатын төзімді юниттер керек. Бұл үшін Қытай Халық Республикасынан PCL-171 деп аталатын өзі жүргіш зеңбіректерді сатып алуды ұсынамын. Бұл кешеннің салмағы бар жоғы 11 тонна, 28 дана 122 мм снарядты тасымалдайды, максималды атыс қашықтығы 27 шақырымға дейін транспорттық авиациямен тасымалдауға болады. Бағасы 1,5 миллион долларға жуық. Қытайдың қорғаныс өнеркәсіп кешені керек болса, 2-3 жылдың ішінде 162 PCL-171-ді жеткізіп бере алады. Ал енді реактивті артиллериялық қондырғыларға келгенде, біз әрқайсының бағасы 15-20 миллион долларды құрайтын HIMARS, CHUNMOO секілді реактивті артиллериялық қондырғылардың 162 данасын алуға қаражатымыз жетпейді. Сол себепті қолда бар ГРАДтарды жаңғыртамыз. Жаңғырту барысында артиллериялық қондырғылардың шассилері жаңа шассиге ауыстырылуы керек. Санкцияларға байланысты беларусьтік немесе ресейлік КАМАЗ, МАЗ, МЗКТ шассилерін алудың керек жоқ. Олардың орнына сенімді әрі арзан қытайлық шассилерді алған тиімдірек. Ал 122 мм реактивті артиллериялық снарядтардың өндірісін Қазақстанда бастауға болады. Осы тұста 45 км-ге дейін соққы беретін жаңа үлгідегі сербиялық G2045 снарядтарын лицензияласақ, ұзаққа соққы жасай аламыз. Отандық ғылыми зерттеу институттарымен, оқу орындарымен бірлесе отырып, осы реактивті зымырандардың дәлдігін арттыру үшін коррекция жасайтын модульдерді жобалау керек. Израильдік Elbit Systems компаниясы RGK-22 деп аталатын коррекция модульдерін ұсынады. Аталған модульдер 122 мм реактивті снарядтың ұшына қондырылады. Осының арқасында нысанада мүмкін ауытқу деңгейі 20 метрге дейін азаяды. Бұл дегеніміз 50%-дық мүмкіндікпен град снаряды нысанадан 20 метрге ауытқиды. Бұл салыстырмалы тұрғыда өте жақсы көрсеткіш. Өйткені бастапқы стандартты 122 мм град снарядтары шекті 20 км қашықтыққа ұшқанда кемі 200 метр ауытқуды көрсетеді. Әрине, екінші жағынан бұл модульдерді орнату арқылы снарядтың бағасы қымбаттайды. Әйтсе де, бұл шешім бізге қол жетімді, ең тиімді даму жолы. Жауынгерлік әуе қорғаныс шанан Otokar Arma 88 базасындағы Қорқыт 35 мм қосарланған зеңбіректерін Қазақстанда өндіруге болады. Әрбір Қорқыттың бағасы шамамен 4-5 миллион доллар болмақ. Қорқыт әуе қорғаныс жүйелері қарсыластың ұшқышсыз ұшақтар мен тікұшақтарды қанатты зымырандарын қағып түсіруде үлкен рөл ойнайды. Кешеннің максималды атыс қашықтығы 4 шақырым. Қорқыттарды толықтыру үшін 4-4 сауытты көлік базасында мейлі Кобра 2 немесе Алан 2 айырмашылығы жоқ, түркиялық Рокетсан, Сунгур әуе қорғаныс зымырандарымен қаруланған қысқа қашықтыққа арналған әуе қорғаныс жүйелерін алу тиімді болмады. Сунгур зымыранының атыс қашықтығы 8 шақырым және 4 км биіктікке дейінгі нысандарды талқандай алады. Салыстырмалы тұрғыда бізде бар Стрела 10-дардан әлдеқайда заманауи қауіпті. Бұндай типтегі әуе қорғаныс жүйесінің бағасы 1,5-2 миллион доллар шамасында. Сонымен қорытынды жасайық. Жалпы болжамды әскери бюджет арқылы біз жыл сайын 108 Arma-66 жауынгерлік ұрыс көліктерін 216 миллион долларға сатып алып, 36 танкіні 54 миллион долларға жаңғыртып, қалған 18 PCL-71-ді 27 миллион долларға, 18 жаңғыртылған градтарды 45 миллион долларға, 6 Arma қорқытты 30 миллион долларға және Сунгур әуе қорғанысының 6 данасын 12 миллион долларға сатып алсақ болады. Жалпы сумма 384 миллион доллар. Бәлкім менде
шамалы қателіктер болуы мүмкін және ауытқу ретінде 400 миллион доллардан асып шықса да ол шындыққа жанасады. Әйтсе де қолда бар болатын 2 миллиард доллардың 5-тен 1-іне жуығына осыншама заманауы әскери техникаларды ала аламыз. Ал қалғаны әуе қорғаныс жүйелері, ұшақтар, дрондар, оқ-дәрілер, радарлар, тағысын тағыларды ала бермекпіз. Бүгінге осы, желде болған Ақсұңқар арнасы, сау болыңыздар!